Армысыздар, Ирбис телекомпаниясының тікелей эфирінде жаңалықтар. Сіздермен Бибінұр Хамит қызы. Бүгінгі хабарымызда. Павлодар облысында 37 градусқа дейін аяз күтілуде. Күн бір аптадан кейін ғана жылына бастайды. Ешқандай құрмет жоқ. Полицейлер зираттардың қоршауын ұрлаған адамды ұстады. Жаяулар коммуналшылардан барынша абай болуды сұрайды. Оларға жүретін жер қалмаған. Күнделікті және сахналық киімдері. Ертіс музейінде Шәкен Аймановтың жеке заттарының көрмесі ашылды. Жаңалықтардың демеушісі Ақсу ферроқорытпа зауыты. Әлемдегі ең ірі ферроқорытпа өндіруші және жеткізуші. Павлодар облысындағы аязды күндер алдағы аптада жалғасады. Синоптиктердің болжамы бойынша аймағымызда ауа температурасы -37 градусқа дейін түсуі мүмкін. Осыған байланысты еріктілер аязды күндер аяқталғанға дейін далада жүрген ит мысықтарға қамқор болуды сұрайды. Соңғы күндері орын алған аязға байланысты мектеп оқушылары қашықтықтан оқыту форматына ауысты. Көшеде жүрген адамдарды кездестіру де қиынға соғады. Бүгінде ауа температурасы 30 градустан төмен түсті. Синоптиктер өздерінің болжамдарымен бөлісті. Большая часть Казахстана. Қазақстан аумағының басым бөлігі оған қоса Павлодар облысының арктикалық антициклон басты. Сол себепті аймағымызда аязды ауа-райы орын алды. Ол келесі аптаның соңына дейін жалғасады. Синоптиктердің айтуынша, алдағы күндері ауа температурасы күндіз -27, ал түнде сынап бағанасы 37-ге дейін түсуі мүмкін. Осыған байланысты, зоо еріктілер павлодарлықтардан далада жүрген жануарларға қамқорлық танытуға шақырды. Біздің приютте жануарлар үшін қолайлы жағдай қарастырылған, ал далада жүрген төрт аяқтылар болса үсіп қалуы мүмкін. Сол себепті аяз аяқталғанға дейін оларды кіреберіске кіргізуді сұраймыз. Сонымен қатар қоректендіріп жүрсеңіз де алғыс айтамыз. Ақпан айының соңы жылы болады деген сенімдеміз. Бұдан бөлек, синоптиктер көктем қашан келетінін болжады. Айтуларынша тұрақты плюстық температура наурыз айының екінші жартысында орын алады. Айтмұхамбет Айғожа, Дамир Ешанов, Ербес телекомпаниясы. Зияны ұшан теніс темек түріне тәуелділік тыйылмай тұр. Оларды жастар арасында вейп немесе электронды темекі деп атайды. Бір өкініштісі бесіктен белі шықпаған балаларда бұған құмартып жүр. Оның соны қандай сырқатқа келіп соғуы мүмкін. Вейп буды шығару және жұту дегенді білдіреді. Расыменде сәнді әрі ыңғайлы, бастысы жағымсыз иісі жоқ. Вейпке әсіресе жастар мен жасөспірімдер құмар. Бұл шылым түрі кез келген дүкендерде тәттілердің қасында орналасқандықтан балалар бұны зиянды деп ойламайды, дейді мамандар. Десе де әлі ағзасы толық жетілмеген балалардың никотинмен уланып жатқанына әсіресе бала тәрбиелеп отқан ата-аналар алаңдаулы. Запретить, запретить. Любимый питами надо запретить. И уже осознание продавца должно, это же их дети тоже. Потому что у меня внуки растут, внучка растут, но они спортом занимаются, но все равно надо следить. Нет, запретительные меры я не поддерживаю. Запрет – это не выход, надо чем-то занять молодежь, отвлечь чем-то. Дети должны формироваться в здоровом обществе, а больше акцентировать именно на здоровые привычки. Ну, это, скорее всего, пример из семьи, то, что родители курят. Ну, плюс свобода в плане бесконтрольности, то, что дети по большой степени предоставлены сами себе. Вейптің құрамында пропиленглюкол, никотин, глицерин және хошиестендіргіштер бар. Сала мамандарының айтуынша, бұл ермектің соны өкпе обыры мен астма сияқты созылмалы ауруларға алып келуі мүмкін. Десе де вейпке деген тәуелділіктен арылудың жолдары бар екен. Бұл тәуелділік негізі шешілімді нәрсе. Оның орнын алмастыруға болады. Әр түрлі жаңағы сағыз, мятный сағыз дейді ғой, соны жалбыз сағызды шайнауға болады. Алма, банан, қияр деген сияқты әртүрлі жеміс-жидек көкөністер жеп орнын алмастыруға болады. Тіптен болмаса спортпен айналысыңыз.
жүзу, жүгіру, әр түрлі спорт салалары өте көп. Осына тренд қылу керек деп ойлаймын спортты. Айта кетейік, шылымның бұл түрі Қазақстанға осыдан 9 жыл бұрын келген. Ал осыдан бір ай бұрын вейптің белең алуына тосқауыл қою мақсатында парламент мәжілісінің депутаттары заң жобасын мақұлдады. Тыйым салуға әбден негіз бар. Ұлттың болашағы көк түтінге тұншықпасын десек, ұл-қыздарымызды электронды темекіден аулақ ұстайық. Жансая Нұрбекова, Сәнәлі Ахметжан, РБС телекомпаниясы. Павлодарда зират қоршауын ұрлағандар ұсталды. Біздің арнайдарымызда көрсетілген бейнеден кейін тәртіп сақшылары жағдайды ерекше назарға алып, нәтижесі де көп күттірген жоқ. Ол туралы әлеуметтік желі жаңалықтарында айтамыз. Әлеуметтік желі жаңалықтарының демеушісі Қазақстандағы нөмірі бірінші ішіктер бренді – ярмарка «Омабель». Ұрылар 400 мың теңгелік шығын келтірген деп хабарлайды РБС ТВ КЗ тілшісі. Суворов зират аумағында металл қоршаулардың қолды болған туралы мобильді қосымшайдарында көрсеткен еді. Арнайы іс-шаралар барысында ұрлық жасаған үшін бұрын сотталған павлодарлық ұсталды. Ол осы қоршауларды Chevrolet Nexia көлігімен алып кеткен дейді Павлодар департаментінің баспасөз қызметі. Күдікті кетпе қолхатымен босатылды, заттай айғақ алынды. Ер адамның ұқсас қылмыстарға қатысы бар жоғы тексерілуде. Қоршауларды металға қабылдайтындардың жазасын беру керек, егер олар алмаса, бәрі орнында тұратын еді. Ұрылаған қоршауларды қайтарсын, қалпына келтірсін, адамдар сол үшін тірнектеп ақша жинайды. Үйіңіз бүгін суық па? РБС телеарнасының ресми парақшасында оқырмандар осы сауал төңірегінде ойларын білдірді. Бұл тарапта жауаптар әртүрлі. Оқиық. Батарея қайнап тұр, ал үй салқын. Үйде суық, ал батареялар қайнап тұр, сондықтан жылытқыш қосуға тура келеді, кішкентай бала бар. Идеген ыстық, батареялар ыстық, терезе ашып жатырмыз. Ал мына кішкентай күшіктерге қамқор болатын мейірімді жан керек. Олар қазір қоршауда, күнде таңертең ақсап қалған маяның махаббатына бөленіп өсіп келеді дегенмен адам қолының жылуы әрқайсы үшін маңызды. Кімде кім өзіне төрт аяқты дос іздеген болса, поста көрсетілген парақшаға кіріп байланысқа шыға алады. Әлеуметтік желі жаңалықтарының демеушісі Қазақстандағы нөмірі бірінші ішіктер бренді – ярмарка «Омабель». «Омабель» жәрменкесі Павлодарда. Тек ақпанның 16-сы мен 25-сінің аралығында. 10 күн бойы 70%-ға дейін жеңілдіктер таңғы 10-нан кешкі 10-ға дейін болады. 2 жылға дейін бөліп төлеу мүмкіндігі бар және жеңілдіктер кезінде де сақталады. Шоқ жаңалық! Тон алғандарына 200 мың теңгеге сыйлықтар сыйлаймыз. Және барлық сатып алушыларды тосын сый күтеді. Мекен жайымыз Бөкейхан көшесі 255/1. Релакс мейрамханасы. Павлодардағы Циолковский кіші айналма қиылысына бағдаршам орнатады. Себебі көлік жүргізушілерінен көп шағым түскен. Полицейлер телімді зерттеп, ол жерге электронды реттегіш керек деп шешкен. Жолдардағы қатағы қандай өзгерістер болады, ол туралы алдағы сюжетте. Полицейлердің ақпараты бойынша осы жылы аймағымызда 15 бағдаршамға көп болады. Нақты мекен жайларын айтпады, бірақ бірден жолға шығатын мектептер қасына да орнатады. Көлік құмарлардан көбінесе Циолковский кіші айналма қиылысы бойынша көп шағым түскен. Онда апат жиі болады, себебі онда 4 бағытқа да машина жүреді. Ол жерге міндетті түрде бағдаршам орнатамыз. Өткен жылы Павлодар жолдарының ірі қиылыстарында тыныштық тәртібін енгізген болатын. Бұл барлық бағыт бойынша көлік жүргізушілеріне қызыл түс жанады. Ондай жүйе 4 қиылыста бар. Биыл тағы басқа көшелерде де орнатады. Бұл бірқатар қиылыстағы апат санын айтарлықтай төмендеткен. Ал жыл басынан бергі статистика бойынша жол көлік апатының саны азаймай тұр. 3 адам көз жұмып, 67-сі жапа шеккен. Тәртіп сақшылары көбінесе бұл жылдамдықты арттыру салдарынан дейді. Бибінұр Хамитқызы, Саналы Ахметжан, РБС телекомпаниясы. Павлодар Шымкент бағытын қайта жаңғыртпақ, тек оған дейін әжептәуір күтуге тура келеді. Ол туралы шағын үзілістен кейін қазір жарнама. Жаңа піскен бәліштердің хош иісі бала кезден бәріміздің есімізде. Пироговая лавка сізді сол сиқырлы тәтті сәтке апарады. Бәліштердің иісі қандай? Әже алақанының жылуы,
ананың қамқорлығы, үйдегі жайлылық пен мейірімділік. Бұл жай ғана наубай ғана емес, әрқашан ыстық және жаңа пештен шығарылған тәтті ғажайып тоқаштарып сіретін орын. Оның дәмін ұмыту мүмкін емес. Ыстық үлбіл деген үгінді, тәбет ашатын қызылғыртысы және көптеген қоспалар. Өте дәмді. Бәліштерді өзіңізде алып кете аласыз. Немесе үйге тапсырыс беру арқылы жеткізуге болады. 8-708-504-069. Пироговая лавка. Үлкен махаббатпен пісірілген. Павлодар қаласы. Ақпанның 7-сі мен 29 аралығында Пятигорск тондары сатылымы өтеді. Арнайы акция. Ескі тонды тапсырып, жанасына жеңілдік алыңыз. 0%-бен бөліп төлеу қарастырылған. Мекен жайымыз Жеңіс алана 25. Бұрынғы Аврора кинотеатры. Біз таңертеңгі 10-нан кешкі 7-ге дейін жұмыс істейміз. Экспресс автосервисі биіктігі шамамен 4 метрлік. Ресейлік, корейлік, қытайлық, европалық және жапондық өндірушілер, жолаушылар, коммерциялық көліктерге жөндеу және техникалық қызмет көрсету қызметтерін ұсынады. Шанақты бояу, дәнекерлеу жұмыстары, компьютерлік диагностика, жүріс бөлігін, қозғалтқыштарды қысқа мерзімде жөндеу, жылытқыштарды жууды орындайды. Дөңгелектердің геометриясын тексеру, дөңгелектерді орнату мен теңестіру. Автосервис өзге ұйымдарды келісімшарт негізінде жұмыс жасауға шақырады. Мекен жайы: кіші айналма жолы 4 бөлшек 5. Байланыс телефоны: 8-771-425-7002, 8-771-475-7002. Павлодарлық әуежайдан Шымкентке және Түркиялық Анталияға ұшатын тікелей рейстер іске қосылуы мүмкін. Бұл туралы тасымалдаушылардан ұсыныс бар көрінеді. Алайда оның барлығы тек келер жылы жүзеге асырылмақ. Әуежай көктемде 8 айға жөндеуге жабылады, бірақ оған дейін Алматыға баратын рейстер санын арттыру көзделуде. Павлодар Қазақстанның өзге қалаларына тікелей ұшатын рейстер санымен мақтан алмайды, саны шектеулі. Астана мен Алматыға бар, оңтүстік шаһарға барушылар легі артып келеді, сәйкесінше қосымша рейстерді іске қосу жоспарлануда. Бұдан бөлек Шымкент қаласымен әуе байланысын орнатуға деген сұраныс жоғары болғандықтан, бұл бағытты да жандандыру ойда бар екен. Шетелдіктерден де ұсыныстар түскен көрінеді. Бұның барлығы енді тек жөндеу аяқталған соң жүзеге асырылмақ. Если бы мы не закрывались на реконструкцию, то... Бірғатар тасымалдаушылардан Анталияға тікелей рейстерді ашу жөніндегі өтініштер келген еді. Сәуірге дейін Алматыға баратын рейстер санын артырып үлгереміз. Бізде күнделікті 7 рейс болса, дүйсенбі және сәрсенбі күндеріне тағы рейс қосылды. Жолаушылар легі артып келеді. Енді Шымкентке тікелей баратын ұшақты іске қосу жөнінде келіссөздер жүргізілуде. Айту керек, Павлодар қалалық әуежайын күрделі жөндеу сәуірде басталып, нысан жолаушылар үшін жабық болады. Жаңғырту шаралары алдын ала болжам бойынша қарашаға дейін жалғасады. Дархан Бекешев, Артем Буланов, Максим Носков, Ирбис телекомпаниясы. Елімізде ақылы трассалардың құны артады деп күтілуде. Бизнес жаңалықтарында тақырыпты тарқатамыз. Сөз кезегі Дархан Бекешевте. Ал әріптес, өзің ақылы тас жолға жиі шығып тұрасың ба? Я анда-санда трассаға шығып тұрамын, бірақ әзірге жол ақсы айтарлықтай қымбат емес. Егер жол бойында жоғар деңгейдегі сервис болса, жұрт төлем жасауға дайын екендігіне сенімдімін. Армысыздар, ақылы жолдардағы тарифтерді 20%-ға көтеру жоспарлануда. Бұл туралы Нұркезет көлік министрлігіне сілтеме жасап хабарлады. Әзірге Қазақстанда трасса үшін бір төлем 1 теңге 20 тиынды құрайды. Көршілес Ресейде бұл төлем 7 теңге екен. Елдегі жолдар жағдай жақсы болу үшін оларды жөндеп отырып қадағалау маңызды деп айтқан еді Марат Қарабаев. Айту керек, елімізде ақылы 11 автомагистраль бар көрінеді. Өзге жаңалықтарға көшсек. Аяқ киіміңізді жаңартып, жылы әрі жайлы өзгесін алу керек болса, Ральф Рингер салонында келіңіздер. Бұл жерде ерлерде, әйелдерде өзіне лайықты модельдерді табады. Еуропалық өндіруші жоғары технологиялық табанға ерекше мән беріп, жайлылықты қамтамасыз етеді. Әсіресе суық күндері жаяу жүретіндерге таптырмас сапа. Ральф Рингер салондары Толпар сауда үйінде орналасқан 221-ші бутик, Артур 2-де 356-ші бутик және ескі Цумдағы 22-ші бутикте орналасқан. Сонымен қатар Ақсу қаласындағы Агидель сауда үйіндегі 22-ші бутик бар.
Павлодарлық сән қойлар үшін керемет жаңалық сити-центр сауда орталығындағы Glassman бутигінде керемет науқан өтуде. Сатып алынған костюм үшін жейде мен галстук сыйлыққа беріледі. Мекенжайы Академик Сатпаев, 130, 2-ші қабат. Дүкен таңғы 10-нан кешкі 20:00-ге дейін жұмыс істейді. Үздік сән үлгісін таңда. Style by Glassman. Сыртқы келбет сыншы, жарасымды киім адамды өз ортасында тартымды етеді. Өздене бітіміңізге сай киімді таңдап, талғап киюге платьице ПВЛ дүкенінде көмектеседі. Квазар сауда үйінің 2-233 бутигінде сіз қалаулы көйлегіңізді табасыздар. Бағалар сұрыпталымы 4,500 теңгеден басталады. Модельдер жүйелі түрде жаңартылып тұрады, сондықтан әрқашанда таңдау мол. Әдемі көйлектер Павлодарда ғана емес, Екібастұз қаласында да бар. Платьице ПВЛ бутигі Сити Мол сауда орталығының ішінде істейді. Жақындарыңыздың көңіл-күйін көтеріңіз келсе, құлпырған гүлдер сізге көмек болары сөзсіз. Ал комплимент салоны кез келген қаражатқа сай гүлдер жиынтығын дайындап береді. Қызметкерлердің кеңес арқасында сіз дұрыс таңдау жасайсыздар. Бағалардың қол жетімділігі де сіздерді қуантады. Тосын сый жасауды кейінге қалдырмаңыздар, хабарласыңыздар. Комплимент салоны таңғы 9-дан кешкі 9-ға дейін істейді. Мекенжайы Торайғыров 109, жеткізу қызметі таңғы 7-ден түнгі 1-ге дейін қол жетімді. Соңында валюта бағамына көз жүгіртсек. Павлодардағы айырбастау пункттерінде доллар 451 теңге, евро 485 теңге, ал рубль 4 теңге 95 тиыннан сатылуда. Бүгінге осы, сөз кезегі өзіңізде әрпес. Дархан Рахмет. Сәнді сыртқы киімдер Павлодарда Омобель компаниясының тері және былғары бұйымдары қойылған жәрмеңке өтті. Отандық бренд өнімдері Түркияда тігіледі. Үлгілері қарапайымнан эксклюзивке дейін. Бағалар сұрыпталымында әркімге ыңғайлы. Жәрменкеге 5000-нан астам өнім қойылған. Мұнда ерлер де, әйелдер де өз таңдауын жасай алады. Омобельдің сәнді ішіктерін қазақстандық арулардан бөлек Англия, Түркия, АққШ және Біріккен Араб әмірлігінің сәнбикелері киеді. Тіпті бірнеше рет Франциядағы көрсетілімде көпшілікке ұсынылыпты. Дизайнер компания Омобель идет. Омобель компаниясының дизайнері заман ағымын басты назарда ұстайды және жыл сайын бізде барлық модельдер жаңартылады. Қазір аралас тондар сәнде келіп көруге болады. Біздің әрбір менеджер сізге барынша таңдау жасауға көмектеседі. Сомасы, дене бітімі, түсі бойынша ақпарат беріп, өзіңізге жарасымды үлгіні тауып береді. Омобель топтамасында аралас модельдердің үлкен таңдауы бар. Қара күзен, шиншилла, қара түлкі терісі, қара көл сілеусін, лама, тіпті питон терісінің бөліктері қосылған ішіктер бар. Барлық бұйымдар аукциондық жүннен жасалған және сапаға кепілдік беріледі. У нас есть очень большой ассортимент подарков. Әр ішке біздің тарапымыздан сыйлық беріледі. Жүннен жасалған бұйымдардың, пальто, күртешелердің ассортимент үлкен. Сондай қазір біз Айдана Омарова Кутюрдің кардигандарын алып келдік. Жібек жамылғы, қалпақ, көзілдірік және сөмке – бұл әр сатып алушыға берілетін сыйлықтар. Күзен пальто үшін тағы бір тосын сый. Омобель сыйлық ретінде парка, маусымдық күртеше немесе шапан береді. 70%-ға дейін жеңілдік және 2 жылға дейін бөліп төлеу қарастырылған. Сәнді ішік іздегендер үшін бұл тамаша ұсыныс. Асығыңыз, Қазақстандағы нөмірі бірінші брендтің көрме сатылымы күн сайын таңғы 10-нан кешкі 10-ға дейін. Бөкейхан көшесі 251-1, релакс мейрамханасы мекенжайы бойынша 25 ақпанға дейін жұмыс істейді. Альфия Омарова, Елена Белоградова, Максим Носков, Ирбис телекомпаниясы. Павлодарлықтардың коммуналшылардың жұмысына көңілі толмайды. Айтуларынша, кей аумақтардағы жаяу жолдар қардан тазартылмайтын көрінеді. Мәселелі бейнені біздің мобильді қосымшаға жіберіпті. Бірге көрейік. Смотрите, как ходить нам. Снег весь на этот тротуар засыпали. А тут невозможно ходить людям. Вот машины идут. Улица Караганинская. От Димитрова до Крылова. Вот улица подметается. Улица широкая, Караганинская. Вот. А вот дальше от Димитрова до Щедрина почему-то не подметает. И вот такой вот бардак. Почему это так делается? Также улица широкая. Пожалуйста, Акимат, разберитесь. ЖКХ.
Проспект Назарбаева, 44. Скажите, пожалуйста, что же это такое творится? Огромные магазины не в состоянии нанять рабочих, чтобы убрали лед. Здесь просто невозможно ходить, хоть ползи. Даже песком не посыпано. Просто все блестит. А идти нереально. Такие у нас красивые, качественные, отлично почищенные, идеально выровненные грейдером и подрядчиком дороги в Павлодарском. Что говорить про улицы не центральные, скажем так, если вот эта центральная, по которой ходит 44-й автобус. То есть вот это называется чистка дорог. Вот это называется выигранный тендер. Көпқабатты баспананың күтіміне жауапты тұлға немесе үй иесі деп сайланған адамның қызметіне не кіреді? Дәстүрлі айдарымыз аясында бұл жағдайға түсініктеме беруге тырысамыз. Шығарылымды коммуналдық ақпар жалғастырады. Коммуналдық ақпар айдарының демеушісі Барнаул қаласының РЖД медицина клиникасы. Мүлік иелерінің бірлестігі немесе қарапайым серіктестік құрған әрбір баспананың үй иесі болады. Оның қызметіне тұрғындарды жоспарланған жиналысқа шақыру, судың немесе жарықтың ажыратылуы болған жағдайда алдын ала ескерту, хабарландыру өлу, тазалық шарасын орындау кестесін құру, және тағы да басқасы болып табылады. Сондай аталмыш тұлға пәтер иелері арасындағы дауды шешу, апатты жағдайда шұғыл шара қолдануға міндетті. Оның ешісінде шатыр және жертөленің кілті сақталады. Егерде қызмет көрсетуші ұйымның жұмысына шағымдарыңыз бар болса, немесе шатыр, жертөле және жылу бойынша қандай да бір мәселеге тап болсаңыз, біздің редакциямызға хабарласуға болатын естеріңізге саламыз. WhatsApp нөмірі 8705-630-185, телефон нөмірі 559999. Біз сіздің мәселеңізді біздің арнайы айдарымызда көтеретін боламыз. Коммуналдық ақпар айдарының демеушісі Барнаул қаласының РЖД медицина клиникасы. РЖД медицина клиникасында ешқандай отасыз және химиотерапиясыз қуғасты безінің обырын хайфу терапиясы көмегімен емдеудің заманауи әдісін ұсынады. Барнаул қаласындағы РЖД медицина клиникасының уролог дәрігерінен толық ақпарат алуға болады. Телефон +7 38 52 56 0146. Ертіс музейінде кино өнерінің саңлағы Шәкен Аймановтың 110 жылдығына арналған ерекше көрме өтті. Онда қазақтың тұңғыш режиссерінің кино мен театр сахнасындағы киімдері, сирек суреттері көрермен назарына ұсынылды. Ұлттық кино тарихы Шәкен Аймановтан басталады. Киелі Баянауыл өңірінде дүниеге келген тау тұлғаның 110 жылдығы ел бойынша атап өтілуде. Ертістегі көрмеде музейдің алтын қорынан шығарылған сахналық киімдер мен бейне камерасы секілді бағалы заттары қойылды. Қазақтың біртуар дара тұлғасы, дарынды кезіндегі туа біткен талантының арқасында осы қазақ киносын биікке жетелеген тұлға ретінде бүгін соны жастарға және келген қонақтарға насихаттау барысында өткізіп отырмыз. Сонымен қатар кеш барысында қазақтың сахна және кино өнерінің қалыптасуына жол салған ерекше дарын иесінің сүйіп орындаған шығармалары шырқалды. 1957 жылы түсірілген «Наш милый доктор» фильміндегі «Мама» әні көрерменнің көңілін жаулап алған еді. Мақсат оқырмандарды Шәкен Аймановтың мемлекеттік, қоғамдық және шығармашылық мұрасымен таныстыру. Айта кету керек, Павлодар облысы өңірінде тау тұлғаға ескерткіштер орнатылып, көшенің сонымен қатар қаладағы ірі кинотеатрдың аты берілген. Бибінұр Хамитқызы, Станислав Кекин, Ербіс телекомпаниясы. Ертіс баскетболшылары ұлттық лига аясында ұпай үшін күрестерін жалғастыруда. Соңғы матчта жерлестеріміз Ақтөбемен кездесіп, 96-77 есебімен жеңіліс тапты. Басқа да ақпараттар спорт жаңалықтарында сәлден кейін жалғастырамыз.
Ақсу қаласының автобус паркінде қоғамдық көлік жаңартылды. Енді қалада жүру одан да ыңғайлы бола түсті. Барлық автобустар заманауи және жайлы. Ең бастысы, мүмкіндігі шектеулі жандарды тасымалдауға арналған құрылғылармен жабдықталған. Сонымен қатар автопарк көп жолаушыларды тасымалдауға мүмкіндік беретін кең автобустармен толықтырылды. Қазір қалада 23 үлкен автобус және 3 шағын автобус адамдарды тасымалдауда. Осыған байланысты автобус паркі Д-санаты бар жүргізушілерді, кондукторларды, бақылаушыларды, автобус жөндеу слесарын және жұмыс тәжірибесі бар механиктерді жұмысқа шақырады. Сізге тұрақты жұмыс, уақытылы төлем, толық әлеуметтік пакет ұсынылады. Ақсу қалалық автобус паркі командасының мүшесі болыңыз және қаланың қоғамдық көліктердің қауіпсіздігі мен жайлылығына үлес қосыңыз. Барлық сұрақтар бойынша 8-747-414-38-09 нөміріне хабарласуға болады. Ақсу қаласының жүзу шеберлері облыс чемпионатында топ жарды. Қала біріншілігінің үздіктері аймақтық жарыста өздерінің күшін сынап көрді. Дүбірлі дода Ертіс Олимпик бассейнінде ұйымдастырылды. Ақсу командасы барлық сарапшыларды таң қалдырды. Виктория Гейнстің өнерін жанкүйерлер тағатсыздана күткен. Ол өз қашықтығында сенімді жеңіске жетті. Металлургтер шаһарының өрендері де бапкерлерін қуантты. Ақсу керемет өнер көрсетті. Олар барлық топтарда өз спортшыларын қатыстырған. 2010 жылдан бастап 2015-ке дейін қаралықты. Қазір олар арулар құрамасын жасақтауда. Осы айдың соңында спортшылар республикалық жарысқа жол жүреді. Павлодар облысының құрамасына аймақ үздіктері шақырылады. Бассейн қожайындарынан бөлек Ақсу және Екібастұз қаласының жүзгіштері де бар. Рината Султанова ел құрамасы сапында Азия чемпионатында өнер көрсетеді. Дүбірлі дода биыл Үнді елінде өтеді. Оның алдында жерлесіміз ұлттық біріншіліктің чемпионы атанған болатын. Павлодарлықтар ел чемпионатынан 4 алтын, күміс және қола медальмен оралды. Анна Петухова вице-чемпион атанса, Асанали Сатыбалдинов мәреге 3-ші келді. Қола жүлдеге біздің тағы да басқа спортшыларымыз жақын болған еді. Құрамадағы жастардың көбісі 4-ші орынға жайғасқан. Когда в первый раз заезжал на борты, было очень страшно. Но когда проехал два круга по бортам, уже стало привычно. Я привык к этому быстро. И начал быстро набирать скорость, и когда на скорости прилетаешь круг, где-то быстро прилетает, не заметишь уже, как на гонке. Первый раз приехал на трек. Алғаш рет трекке шықтым, жаттығу жұмыстарын орындап, топтық сайысты Америке 4-ші келдім, нәтиже көңілмен шықты. Көбісі бұл сайыс қалғаш рет қатысуда. Астана өз үйінде өнер көрсеткендіктен бірінші құрамасын қатыстырды. Арулар арасында Рината Султанова абсолютті рекорд орнатты. Аруымыз 4 алтын медальге қол жеткізіп, басты тапсырманы орындады. Спортшы Азия чемпионатына шақырылды. Она вот 4 вида стартовала. Ол спорттың жеке топтық скреш және топтық шығып кету тәртіптемелеріне қатысты. Ұлттық құрама өкілімен бірге олар Азия чемпионатына жол жүреді. Азия чемпионаты келесі аптада Нью-Делиде басталады. Біздің аймақ намысын Рината Султанова қорғайды. Әзірге павлодарлық біріншіліктің 2 тәртіптемесінде өнер көрсететіні белгілі. Аймағымыздың оқпен ату шеберлері Шымкент қаласында ел чемпионатының медальдері үшін таласуда. Оған 7 аймақтың құрамалары қатысуда. Әрбір команда көшбасшылар рейтингісіне кіруге тырысады. Маусымның басында өнер көрсету қиынға соғады. Сайыс кезінде әрбір команда өзін жақсы қырынан көрсеткісі келеді. Астана қаласы биыл жаңа құрамалардың бірі. Олар оңтүстік өкілдерімен бәсекелесті. Смотрим, что нам все-таки нужно в технике. Техникалық тұрғыдан мықты дайындық өткізуге тырыстық. Біздің қолдағы қару 10 жыл бұрын қолданысқа берілген. Шымкент және Алматы командалары туралы айтатын болсақ, олардың құрал жабдықтары жаңа. Сол жағынан бізге қиынырақ. Әзірге павлодарлық шеберлердің еншісінде бір қола медаль бар. Біздің спортшылар барлық топтарда өнер көрсетуде. Тапанша мен ату бойынша 3 медаль еншімізде. Қазіргі чемпионатта қатысушылардың саны шектеулі. Аймақ құрамасы бір тәртіптемеге бір құрамадан қарастырған. Еуропа кубогы және республикалық жарыстардан кейін ен мықты шаңғы шеберлері аймақаралық жарыста бас қосты. Спортшылардың көбісі еркін жүріс тәртіптемесінің медальдері үшін таласқан. Классикалық жүріс жарысы кезінде аймақ құрамасы үш көшбасшымен өнер көрсетті. Нәтижесінде тұғыр биігіне Дарья Ришко көтерілді. Ирина Мусина күмісті місе тұтса, үздік үштікті Анаргүл Ахметбекова қорытындылады. Меня записала мама. Мені бұл тәртіптемеге анам қатыстырды. Мен бұл ұсынысты қуана қабылдадым. Жарысқа алғаш рет келдім. Маған шаңғы ұнайды. Я участвовал в чемпионате Казахстана.
Ел чемпионатына алғашқы рет қатысудамын. Өткен жолы іріктеуден қалыс қалдым. Бұл тыңғылықты жұмыс жасап, жеңіске жетуге тырысамын. Иван Чумаков өрендер арасында абсолютті жеңімпаз атанды. Ерлер тобында сондаяқ Иван Мертенс алтынмен қапталды. Павел Мельниковта күміс болса, Владимир Диченко үштікті қорытындылады. Павлодарда шағын футболдан спорт ардагерлері арасында облыстық чемпионаттың іріктеу кезеңі аяқталуға жақын. Әзірге Заря құрамасы көшбасшылық позициясын ешкімге беретін емес. Ауылдықтар сенімді жеңістерге қол жеткізуде. Екінші орында Ақтоғайлық Спартак келе жатыр. Соңғы өткен 14-ші турда олар Қызылжарға 1-4 есеппен жеңілген еді. Ал үшінші орында Легенда ұжымы тұр. Николай Курганский бастаған екібастұздық команда Успен ауданын 5-0 есеппен ойсырата жеңді. Ал өткен жылғы чемпиондар Металлург бұл үштікке ілігі үшін күресуде. Соңғы турда ақсулықтар Баянауыл құрамасын 2-5 есебімен артта қалдырды. Бұл уақытта Павлодарда мектеп оқушылар арасында қазақ күресінен жарыс жалғасуда. Дүбірлі дода даңқты Олжабай Батырдың 315 жылдық мерейтойына орайластырылған. Қазақ күресі жылдан жылға жалпыға ортақ спорт түріне айналуда. Бұған мектеп оқушылар арасындағы қалалық жарыс айқын дәлел. Додаға спорттың бұл түрімен айналысып жүрмегендер емес қатысып, сайыс сонысымен ерекшеленді. Жалпы 110 палуан тіркелген шара Олжабай Батырдың 315 жылдығына арналып отыр. Мектеп санатына сай қатысушылар екі лигаға бөлінген. Қалалық оқушыларға ауылдың жігіттері мықты бәсеке көрсетуде. Біріншіден мектеп намысын қорғау үлкен жауапкершілік. Екіншіден жарыс өзіне деген пайдасы зор. Денсаулығын арттыру. Бір бөлек, күреске деген қызығушылық оянады ғой. Өзім еркін күрестен келдім. Қазақ күресі ұнап жатыр. Жақсы тәжірибе. Бірінші жарыс күні қорытындысы бойынша қаламыздағы оқушылар саны мыңнан асатын білім мекемелеріндегі үздіктер анықталды. Бүгін Баянтаудағы дода жалғасып жатыр. Айту керек, 2006-2007 жылғы балалар арасында 9 салмақ бойынша чемпиондар анықталады. Ал спорт әлеміндегі жаңалықтар осындай болды, алайда біз сіздермен қоштаспаймыз. Қазір арнайы ақпараттық бөлім жаңалықтарын назарға ұсынамыз. Арнамыздан ауыспаңыздар. Бүгінгі күннің маңызды ақпараттары осындай болды. Сіздер үшін студияда жұмыс істеген Бибінұр Хамитқызы, жақсы күндерде жолыққанша.